Бай, қуатты болайық. Жетісудың көшпелі сұхбаты бүгін Жәрген төңірінде. Бүгінгі сұхбаттас мейманымыз осы Жәрген төңірінің тумасы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, профессор, Семей көркем сурет академиясының құрметті мүшесі, еліміздің аяулы азаматы Өмірбеков Байтұрсын Есжанұлы. Қош келдіңіз. Байтұрсын аға, ұзақ жылдар бойы сіз бүкіл ғұмырыңызды деп айтайықшы, шығармашылыққа арнадыңыз. Сол өнер сізге бүгінгі биіктіктен не түсіндірді деп ойлайсыз? Не түсіндіңіз? Нені түсінбедім деп ойлайсыз? Бұл өнер, әсіресе бейнелеу өнері, бұл өзі бір жағынан рухани, екінші жағынан материалдық құндық, құндылық. Сонан кейін бұның шығармалары бүгінгі өмірдің тек қана көрінісі емес, оның мәні мағынасы, осының бәрін талант суретші болса, соның бәрін айта алатын өнер ғой. Және ол көп уақытқа бірнеше адамның ғұмырына кететін, тіпті ғасырлар бойы көрерменге әсер етіп отыратын мәңгілік өнер десек те болады. Міне сондықтан бұл өнердің мен үшін пайдасы да, оның жаңағы маған берген әсері де, маған берген өміріме, өмір сүру мүмкіндігі де өте зор болды десем қателеспейтін шығармын. Себебі ол өмірді үйретті. Ол өмірді көріп білуді үйретті. Өмірдің жақсы жаманын үйретті. Сонан кейін бұның бір кереметі адам психологиясын зерттеуді үйретті. Әйтпесе басқа мамандық иесі де өмірді үйретеді ғой. Мынау өте, мысалы біз ұлы суретшілердің аты жөнін атаған кезде міндетті түрде бір шығармасынан үлгі алатын, я болмаса өкінетін, жиренетін, жақсы көретін бірдеңе табамыз. Сонан кейін сұрап отырғаным ғой, сізге нені түсіндірді, нені түсінбей қалдым деп ойлайсыз? Түсінбегеніңіз бар ма? Әрине, адам болғаннан кейін бәрін бірдей мен біліп кеттім, түсініп кеттім, немесе оны үйреніп алдым деп айту қиын болар. Меніңше болса, өнерді оның сан саласын, неше түрлі ағымдарын, олардың жаңағы бір формация мен екінші формацияға ауысқан кезде оның өзгерістерін, осының бәрін түсіну қиынақ нәрсе. Ұзақ жылдар бойы сіз республикалық суретшілер одағын басқардыңыз. Менің ойымша бір қиын сәттерге кез келді. Мен егер дұрыс түсінсем, үкімет қол ұшын бермейді қаржылай. Республикалық деген аты болғанмен қоғамдық ұйымға айналды. Ол бұрыннан қоғамдық ұйым ғой. Кеңес дәуірі. Дегенменен кеңестік дәуірде қарастырылған қаржы бар болады. Әрине, ол деген секілді ғой. Өкінбейсіз бе, шығармашылығыңызға кедергі жасаған жоқ па? Сіз енді жалғыз жеке басының шығармашылығымен емес, бүкіл одақтың жұмысымен шұғылдануға уақытты басқаша бөлуге тура келді ғой. Әрине. Бүгінгі биіктіктен, бүгінгі жеткен жеріңізден апырай осыған босқа келгеннен кейін қаншама суретім салынбай қалды, қаншама шаруам айтылмай қалды деген ішіңізде шындығыңызды айтыңызшы, өкініш жоқ па? Жоқ, өкініш бар әрине. Өкініш бар. Себебі өзіңнің ең жақсы көретін ісіңмен айналысуға не жетсін? Иә. Мен ол істі өне бойы ығыстырып қойып, екінші планға қойып, басқа жұмыспен айналыстым ғой. Себебі енді оны істейтін де бір адам керек болды. Иә, өйткені саған суретшілер қауымы қарап отырды, оны ұйымдастыру керек болды, оған жаңағы жұмысының жүріп кетуіне бізде өте талант көп, бізде өте бір өнерлі халықпыз, оны қай өнердің саласынан болса да айтуға болады, бейнелеу өнері де сол сияқты. Сондықтан сол таланттарға бір түрткі болу, олардың жаңағы бақ көрсен көзін аш деген сияқты, солардың талантын көрсетуге көрме керек, көрме жасайтын орын керек, немесе соған
материалдық мүмкіндік керек. Е, осының барлығы үлкен проблема. Кеңес дәуірінде жаңа өзіңіз дұрыс айтасыз. Ол белгілі дәрежеде қолдау бар. Система. Жүйе бар. Жүйе бар болатын. Өйткені мына жаңағы саяси жүйенің өзі соның барлығы бірмен бірі өте байланысты дейді. Өнер әр уақытта жаңағы саясатқа қызмет етті. Сондықтан мемлекет, жаңағы партия өнер адамдарына, өнердің жалпы жүріс тұрысына осын барлығына тікелей көмек көрсетіп отырды. Бүгін? Бүгін ондай мүмкіндік жоқ қой. Бүгін өнер өз күнін өзі көреді. Иә, сен қалай дамисың, қай бағытта дамисың? Сенің ана бүгінгі өнеріңнің мәні бүгінгі біздің саясатымызға не болмаса бүгінгі біздің елдің жағдайына көмек бар ма, жоқ па, әсері бар ма, жоқ па? Бұнымен ешкім байланыспайды ғой қазір. Міне сондықтан да суретшілер өзімен өзі қалды. Сондықтан да бүгін мына Қастеев музейіне баратын болсаңыз, соңғы 10-15 жыл деп айтайық, ана арғы жағына бармай-ақ. Осы мерзім ішінде бір әлеуметтік, саяси, немесе жаңағы қоғамдық санада үлкен бір шығарма дүниеге келген жоқ, музейге сатып алынған жоқ. Көрдіңіз бе? Себебі оған ешкім зәру емес, ешкім тапсырыс бермейді бұрынғыдай. Тіпті айналып келгенде бізде қанша азаматтар бар, қоғам қайраткерлері бар, батырлар, ғарышкерлер, неше түрлі еңбек адамдары бар. Міне солардың тарихта бейнесі қалатын мүмкіндік бар ғой, алып қалатын. Соған тапсырып беретін адам жоқ. Тапсырысты ескерткіштерге көп беретін шығар деп ойлаймын. Оның өзінің бір жақсы жағы да бар, нашар жағы да бар. Себебі ескерткіш бүгін таңда жасыратын жоқ, керекті адамға да қойылып жатыр, керексіз адамға да қойылып жатыр. Өнердің құндылығы жағынан түкке тұрмайтындары да бар. Оны айтып та жүр, ел жазып та жүр, өзіміз де айттық. Осының бәрін неге солай болып жатқанын себебін де білеміз. Қаржыға байланысты. Ол тек қана қаржы емес. Ол өнерге жеңіл қараудың әсерінен. Тез бітіру керек, тез қою керек, тез жасау керек. Бәлен датаға, бәлен юбилейге, немесе бәлен біздің жағы мерекеге арнап қойылу керек дейді болды. Ал оны үлгіре ме? Ол өнер деген, образ деген бір моментте шыға қоймайтын нәрсе ғой. Иә. Ол кейде, иә, тез болады, кейде болмайды, жылдап отыруға тура келеді. Ал осының барлығы әсіресе бейнелеу өнерінде. Мысалы, анау Мәскеудегі анау Поклонный гора дейді ғой, сөз жөнінде отан соғысына қойылған комплекс ескерткіш бар. Ескерткіштер. Иә, болды ма? Иә. Міне соны 3 жыл конкурс жариялады. Бірінші жылы ешқандай жұмыс өтпеді конкурстан, екінші жылға қалдырды. Сөйтіп 3 жыл дегенде жаңа мынау бір проекті тапты да соны бекітті. Көрдіңіз бе? Және қандай болып іске асты? Иә, қандай іске асты деген. Енді оны дүниежүзінің бейнелеу өнеріндегі бір өте жоғары монументалдық өнердің біреуі деп айтуға болады. Көңіл аударарлық. Иә, бізде 2 ай, 3 айдың ішінде проектісін жасап қойып жатады. Сол ескерткіштерді авторларының аты жөнінен бұрын қазір көбінесе соны сақ соған тапсырыс берген әкімнің, я болмаса жеке адамдардың аты жөні осы бәленбай қойып еді деп жатады. Намысқа тимей ма? Оныңыз рас. Ол туралы мен Нұр Отанның бір үлкен жиынында айттым да. Иә. Мирас деген қоғамдық кеңес бар. Сол кеңестің мүшесі ретінде мен бір баяндама жасағам. Сонда да айттым. Иә. Газеттерге де жаздым. Суретші ретінде сізге бейнелеу өнерінің толық мүшесі ретінде, өнер адамы ретінде осы деңгейіміз біздің. Не біздің ішкі мәдениетіміздің көрсеткіші ма? Бүгін еліміздің көрсеткіші ма? Бұл не осы сіздің ойыңызша? Осының формуласы бар ма? Біздің ұлттық деңгейде рухани көзқарасымыздың, талғамымыздың төмендігі. Иә. Кімнің талғамы төмен екенін өзіңіз білесіз.
кімді айтайық деп отырғанын өзіңіз білесіз. Сол ескерткіштердің, сол бейнелі өнер шығармаларының бүгінгі мынау біздің қоғамда жүріс тұрысының барлығына жасап отырған біздің министрлік бар, әкімдіктер бар. Міне сол кісілер шешетін болды қазір. Бұрын суретші одағында көркемдік кеңес болады. Мамандар қарайтын, соның бағасын беретін. Е, мынау қоюға болатын ескерткіш, мынау болмайтын ескерткіш. Бұның мына жерін жөту керек, мына жерін жөтпеу керек деген сияқты. Жақсын жақсы деп, жаман жаман дейтін. Қазір ондай кеңес жоқ. Суретші одағын ешкім қазір керек деп ойламайды. Есептесіп жатқан адам жоқ. Есептесіп жатқан адам жоқ. Осыдан барып тағы да бір сұрақтың реті шығады. Биыл жазда болу керек үлкен суретші Сабыр Мәмбеев өмірден озғанда мен газеттен көріп қалдым. Бір кішкентай ғана хабарлама. Ал өмірді, оны Жас Алаш газеті ақын жазушылардың арасынан айрылып қалған адамдарымыз туралы айтқанда үлкен тақырып беріп, өмірден кім озғанын білесіз бе деп тұрып сөйтіп жатты. Артынан ойлап қарасам, тіпті мынау кешегі ұлы суретші, ұлы бейнелеу өнерінің адамы Наурызбаев өмірден озғанда, анау Айша апамыз өмірден озғанда да елеусіз ескерусіз қалып жатқандай көрінді маған. Жоқ, мен қателесем бе? Жоқ, Нұреке, сіз қателеспейсіз. Наурызбаев, өзіңіз жақсы білесіз, ең алғашқы қазақтың кәсіби мүсіншісі. Ең алғашқы Абайдың бейнесін жасаған Мұхтар Омарханұлы Әуезовпенен бірге тізе қосып отырып соны орындаған ұлы мүсінші. Сол кісі қайтыс болғанда мен Алматының әкімдігіне бардым. Міне мына кісі қайтыс болды. Енді халықпыз ғой, еліміз ғой, бірігіп жөнелтейік деп. Сол кезде маған бір орынбасар, ол кім еді сонша? Жөнелте беріңдер деп сөйдеді. Ал енді. Содан кейін мен айттым, ойбай, енді ол Наурызбаев қой. Ол мына біздің ана бас көшеміздің басында тұрған ұлы Абайдың ескерткішін жасаған мүсінші емес пе еді? Алғашқы қазақ мүсіншісі, профессионал. Иә. Десем, ну и что же дейді жаңа. Содан жазып барған хатымды столына тастай беріп бұрылып кете бардым ғой. Енді басқа амалым жоқ болды енді кетпегенім. Содан кейін ойбай, тоқтай тұрыңыз, кәне көрейік кішкене не істеу керек екенін деп. Сөйтіп 200 мың теңге әрең алып әкімшіліктен әйтеуір халық жинап өзіміз Қастеев музейіне шығарып салғанбыз. Осыдан бір жыл бұрын Телжанов ақсақал қайтыс болды. Ол кісі енді білесіз, біздің бейне өнеріміздегі ең атақты СССР халық суретшісі атанған, жаңағы Ресей көркем сурет академиясының корреспондент мүшесі болған кезінде, өзі СССР дейміз ғой енді. Иә. Сол кісін шығарып салғанда да жетім қыздың тойындай. Әнеу күні өзіңіз айтып отырсыз, Сабыр Мәмбеев ең соңғы біздің қазақ СССР-ның халық суретшісі. Ең соңғы. Одан кейін жоқ. Бәрі қайтыс болды. 89 жасқа келіп қайтыс болды. Енді министрліктің өзі көңіл айтқан хат жолдамады ғой. Басқасын қойған. Сондықтан енді не деуге болады? Меніңше болса, баяғы сол одақтың осы тұрғыда келгенде пікірі жоқ па? Жоқ, пікіріміз бар әрине. Әрине, соны ел білмей ме деген, неге ел білмейді деген ғой. Ел біледі, ел жақсы біледі, суретшілер біледі. Әлгі бір ақсақал өлерім шағында айтады дейді ғой, осы мен жасымның келгені емес, қадырымның кеткеніне қиналамын деп. Сол сияқты суретші деген халықтың бүгін суретші ма, етікші ма айырмасы болмай қалған сияқты. Жоқ, ол тек қана суретшілерге емес, байтұрсын аға. Енді әңгіменің ыңғайына байланысты еске түсіп жатыр. Қазақтың Қасым Қайсенов өмірден озғанда жазушылар одағынан шығарып салды.
күйіндім. Алдыңызда отырған мен біраз әңгіме айттым. 28-ші панфиловшылар саябағында зеңбірек үстіне қойып шығарып салатын соңғы тұяғым істеді. Жаяу апаратын. Соңғы апаратын жерде деген әңгіме айтылды. Бұл біздің өзі ұлтымызға, біздің өзі бүкіл халқымызға, мемлекетімізге сын секілді көрінеді маған. Әрине. Әрине, өмірден озғаннан кейін шариғатта ештеменің керегі жоқ оларға. Оларға жаңағы жақсылап, тазалап, жуындырып, жаназасын шығарып, қара жерінің қойнына беру ғана ғой. Бірақ бұл болашаққа, тірілерге керек шаруа ғой дегенім ғой. Бағалай білу, көре білу. Енді сол адамдардың биліктің құлағына алтын сырға біз айтпасақ кім айтады? Айтуымыз керек болған деген қойып отырған сұрақ деп қана қойыңыз. Бұл және айтыла салған сәруе деп ойламаймын мен. Бұл кәдімгі мен қазақпын дегеннің санасына дабыл қағу деп ойлаймын. Жарайды, әңгімені басқа жаққа ауыстырайық. Мына Жаргенттің азаматсыз, кешегі атақты Қастеевтіңіз басарысыз. Өмірбектің басшылары бар ма осы жерде осы өзің? Мен жаңа өзіңіз басында айттыңыз ғой, жаңағы жеке шығармашылықты екінші планға қойып, бірінші планмен айланысып жүрсіз деп, сол бірінші план менің жаңағы педагогтығым, ұстаздығым. Сол еңбектің жемісі бар ма деп ойлаймын осы. Бұрын онша байқамайтын, соңғы кезде қарасам, әне жерде, мына жерде азаматтар, аға, мен сізден оқып едім деп айтады. Соған қарағанда еңбектің зейнеті бар сияқты көрінеді маған. Халық білетін адамдар, мысалы сізді ел біледі. Қалай болғанда да сіз бір Жаргенттің азаматы емессіз, қазір Алаштың азаматына көзіңізге айтқан емес. Біз өзі барымызды бар деп айтуға тиістіміз кейде, сол өзіңіз секілді. Сол Қастеевтің соңында Жаргенттен Байтұрсын бар дейді. Байтұрсынның соңында кім бар дегенде ұят болып жатқан жоқ қыз дегенім ғой. Жоқ, өлке. Талант бар. Азаматтар бар. Егер бүгін мынандай бір жағдай бар. Мысалы, мына әншілер, мейлі, тіпті драманың әртістері болсын. Барлығының драма әртістерінің театры бар, әншілердің сахнасы бар. Барлығына күнде концертте қол соғылады, телевизияны көрсетіледі, айтылады. Олардың ішінде шығып жатқан жас таланттарды бірден көреді халық. Насихат бар. Насихат бар. Ал мына суретші қауымның бір жаман жері, өйтіп жарқ ететін мүмкіндік жоқ. Себебі... Жарқ ететін жұмыс бар ма? Жарқ ететін жұмыс бар. Мәселе сонда ғой. Мысалы, Қастеевтің қазір шөбересі бар. Өте күшті суретші. Иә, қазір уже бірталай жаңағы көрмелерге қатысып көрініп қалды кәдімгідей. Бірақ соны одан да тезірек айтуға болар еді. Осыдан бір 7-8 жыл бұрын айтуға болар еді. Өйткені суретші тек қана көрме арқылы көрінеді. Жұмыстарын көрмеге қою керек. Ал ол көрмені ұйымдастыру керек. Оған жаңа музейді алу керек. Музейдің залына ақша төлеу керек. Иә, өйткені ақша төлемесеңіз бермейді ғой залды. Сөйтіп қана сонан кейін көрме ол 1-2 ай тұру керек, халық көру керек. Сонан кейін барып қана жаңа суретшінің еңбегі жанат, көреді, айтады халық. Өнертанушылар мақала жазу керек, газеттерге жазып, телевизияда айтылу керек. Міне сонда, ал оның барлығы бір өзі бірінен кейін бір... Суретшілердің сыны бар ма? Сын жазатындар суретке байланысты сондай мамандар бар ма? Әрине, бар ма. Біз неге білмейміз? Енді бізде республикада ондай журнал жоқ, ондай газет жоқ. Әр жерге бір жазады. Мысалы... Жүйе жоқ. Әр жерде... Мысалы, Ресейде болсын, басқа жерде болсын, белгілі дәрежеде журналдар бар. Суреттерге арналған, біреуі скульптурға арналған, біреуі кескіндемеге арналған, біреуі халықтық өнерге арналған, біреуі теориялық журналдар бар. Мен айтып отырмын ғой, бұл жерде бейнелеу өнеріне түбегейлі бір көзқарас керек. Тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Байтұрсын айтыңызшы.
сіздің дәрежеңізде, сіздің биігіңізден қарағанда тек қана суретші емес, сіз құрметтейтін үш тұлғаның атын атаңызшы. Суретші емес дейсіз бе? Бәрібір. Үш тұлға. Кім болса болсын? Енді мен құрметтейтін, мен сыйлайтын, құрметтейтін, тіпті біз айтамыз ғой кейде, пір тұтатын деп атамыз ғой. Сондай адамдар бар ма? Әрине бар. Бірақ мен суретшілерден емес, басқа өнерден айтамын. Мен пір тұтатын әуезім. Мен пір тұтатын бүгінгі таңдағы жазушылар ішінде Бексұлтан Нұржекеев. Музыкадан Мұқан Төлебаев. Ал суретшілердің ішінде қазір талантты дейтін, біз білмейтін мүмкін, сіз бағалайтын үшеу кім? Суретшілердің ішінен әрине бірінші қас тиіп тұрады. Екінші орында әрине Телжан тұрады. Телжан біздің сурет өнеріндегі оқыған бөлек тұлға. Бөлек тұлға, иә. Тағы біреу. Ендігі айтатын суретші ол Салахиддин Айтбаев. Міне осы үш тұлға меніңше болса. Біз жаңағы әңгімеде сөзіңізді бөлгеніме кешірім сұраймын, жаңағы әңгімеде сіз талантты жастар, дарынды жастар бар дедіңіз. Бірақ үш адамның ішінде біреу қосылмады. Себепсіз емес қой. Ол жастар, енді жастар туралы біз жеке айтуымыз керек сияқты, менің ойымша. Отбасыңыз туралы білгім келіп отыр. Жеңгеміз жайында, балалар жайында, немерелер жайында не айтуға болады? Кәдімгі өздеріңіз сияқты қарапайым қазақтың отбасы. Бала шағам, жұбайым, немерем. Олар немен шұғылданады? Суретшілер сіздің өзіңізді оқығандар бар ма деген айтып отыр? Менің кіші ұлым суретті оқыды. Қазір айланысып жүр, жасы сол 30-дан асып барады, бәрі бірақ іздеу үстінде әлі өзіндік бір жаңағы қалыптасқан қолтаңба іздеуде қалыптасқан жоқ әлі. Қазір қиын ғой. Балаларыңызды шығы? Қазір қиын. Үш балам бар, үлкенім қыз, екі ұлым бар. Олай тұрсақ, біреу оған сіздің жолыңызды қойды. Иә. Бірақ басқалары да жалпы мына шығармашылыққа бейім. Шығармашылыққа бейім. Қызым неде Тенгри деген радиода. Мен естіген шығар, сонау бір фестивальдер жүріп жатыр ғой, этномузыкалық. Соларды ұйымдастырады, сондай нәрсемен айналысады. Үлкен ұлым да сол маңайда телевидение де істеді, қазір басқа бір компанияда істеп жүр. Тілдері қай тілде оқыды? Орысша, қазақша. Орысша оқыды ма? Орысша оқыды, бірақ қазақша сөйлейді. Анекдот айтасыз ба? Жалпы юморды жақсы көремін. Анекдотты айтамын десем де. Мына менің ұстанымым әр уақытта адал болу, таза болу, сонан кейін берген уәдеңді орындау. Өте жақсы, өте жақсы. Мен ресейлік дейміз ба, жоқ әлде әлемдік дейміз ба, әріптесім Владимир Познердің бір сұрағымен аяқтайын біліп отыр қалады. Егер Алланың алдында, Раббымның алдында барғанда бір нәрсе сұра дейтін болса, не сұрайсыз? Өте қиын сұрақ. Менің сұрағым емес. Иә, бірақ мен бірақ нәрсе сұрайдым. Осы елімді аман қыл, ел жұртымды аман қыл деген сұрақ сұрар едім. Оның ішінде бәрі бар. Менің туысқаным да бар, ала шағам да бар. Елім жұртым аман болса. Сізге көп адамдар сөйлесіп, мен секілді әңгіме қосып-қосып жүргізіп жүр ғой. Сіздің көңіліңізде айтқыңыз келген нәрсені, я болмаса, қойылмай қалған сұрақ бар деп есептейсіз ба? Болу керек.
құпия болмаса? Жоқ, құпия емес. Емес. Мен ойымша қойылмай қалған сұрақ ол сіздің шығармаларыңызды біз қашан көреміз деу мүмкін. Маған осындай сұрақ қойылған жоқ. Менің қиын сұрақ мен үшін сол сұрақ. Менің шығармаларым бар, бірақ ойымдағы осылай жасауым керек еді деген шығарма әлі біткен жоқ. Біздің осы бағдарламамыздың дәстүрі бар. Ол келген қонақтан мен арқылы қатша көңілді көрерменге бата сұраймын. Әуелі олай оңдасын, оң жолына бастасын. Ел жұртымен бүткіл дүние тек қана жақсылықта болсын. Айтқаныңыз келсін. Болмайған жерін кешіресіз. Үнші жақсылық.